мемлекет басшысы жолдауда кәсіпкерлік қызметті реттеудің жаңа жолын қарастыруды тапсырды нақты міндеттерді жүктеді ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен ұлттық экономика министрлігі бірігіп бизнес иелерімен жұмыс істеудің озық үлгісін әзірледі взяты отрасли... нақты салаларды айтар болсақ олар ауыл шаруашылығы көлік қоғамдық тамақтану және баспанамен қамту талдау кезінде осы саланы дамытып отырған кәсіпкерлерге қатысты бірнеше олқылық анықталды әкімшілік кедергілер бар атамекен кәсіпкерлік палатасы мен ұлттық экономика министрлігі кейбір актілерді жоюды ұсынады қазір жұмыс жүріп жатыр